Армысыздар, құрметті көрермен, басты ақпараттық арнаның тікелей эфирін таңғы жаңалықтармен бастаймыз. Студияда Динара Кунафина. Ауғанстанда талиптер Кабул қаласындағы президент сарайын басып алып, ғимаратта өзінің туын көтерді. Әл-Джазир ақпарат агенттігінің хабарлауынша, енді талиптер аймақта Ауғанстан Ислам Эмиратын жарияламақ. Ал ел президенті Ашраф Ғани өзінің әлеуметтік желідегі парақшасында бейбіт халықтың қаны төгілмеу үшін отставкаға кеткенін айтты. Қалдырған жазбасында бұдан былай елдің тұтастығы мен ауған халқының амандығына талиптер жауапты екенін мәлімдеді. Қазір Ашраф Ғани өзінің жұбайымен және кеңесшілерімен бірге Өзбекстанның Ташкент қаласында. Бұл туралы Әл-Джазира ақпарат агенттігі хабарлайды. Ал Кабулдегі ақш пен өзге ел елшіліктерінің қызметкерлері, сонымен қатар жергілікті тұрғындар елден кету үшін әуежайға келген. Ақш елшілігінің өкілдері болса, халықаралық әуежайда атыс болып өрт шыққан хабарлайды. Естеріңізге салайық, 2001 жылы ақш күштері Ауғанстанға кірген сәттен елді 1996 жылдан бастап билеп келген Талибан биліктен кеткен болатын. Енді Пентагон әскерін елден шығара салысымен талиптер билікке қайта келді. Ауғанстан әскері Талибан күштерінің алдында тізе бүкті. Сарбаздардың біразы көрші елдерге қашып, бірнеше қала талиптерге соғыссыз берілді. Халықаралық сарапшылар Талибанға қарсы 20 жыл бойы Ауған үкіметінің әскерін дайындауға жұмсаған ақш пен НАТО-ның миллиардтаған доллары далаға кетті дейді. Талиптердің қысымнан бас сауғалаған босқындар нөпірі де көбейді. Толығырақ Ернат Мелісұлы тарқатады. Америкалық әскерилер талиптер Кабулды бірден үш ай аралығында басып алады деп болжаған болатын. Бірақ Талибан бір аптаның ішінде провинциялар мен қалаларды бірінен соң бірін тізе бүктіріп, ел астанасына тез жетіп келді. Кабулда соғысыз беріліп, билік бейбіт жолмен табысталды. Ақш президенті Байден әскерін алып кетемін деген сәттен бастап, Талибан шабуылды бірден күшейтті. Ауғанстандағы соғыстың себеп салдары өте күрделі. Адамның қаны суша төгіліп жатыр. Бұл қырғын 40 жылдан бері жалғасып келеді. Сыртқы алпауыт күштердің ауған жеріндегі тартысы азаматтық соғысқа ұласты. Ауғанстанның стратегиялық мүдделердің түйіскен жерінде, оның ішінде Орталық Азияда орналасқаны өзіне сор болып тұр. Менің ойымша, елдің тағдырын ауған халқы жан-жақты келіссөздер арқылы өз қолына алуы тиіс. Бұл ішкі мәселе. Талиптер бақылау орнатқаннан кейін тұрғындар Кабулдан жаппай кете бастады. Түркия мен Иранның елшіліктерінің алдында ұзын сонар кезек пайда болды. Мыңдаған ауған азаматы виза алу үшін тізілген. Орталық Азия аймағына қатысты босқындардың жағдайын Ауғанстанның ішкі мәселесі тұрғысынан қарастыру керек. Талибан соңғы айда Орталық Азия елдеріне шығатын барлық шекаралық аумақты басып алды. Яғни бұл талиптер ішкі аудандарды да бақылайды деген сөз. Сондықтан босқындар нөпірі ағылады деуге еш негіз жоқ. Өзбекстан аумағына Хайратон арқылы ауған әскері өтпек болғанын көрдім, бірақ өзбек тарапы бұған жол берген жоқ. Олар бұл мәселені реттедік деп ресми де мәлімдеді. Қалалардың арасына блокпосттар қойылды. Арлы-берлі өткендердің құжаты қатаң тексерілуде. Жаппай тәртіпсіздік болмас үшін Кабулда коменданттық сағат енгізілді. Ернат Мелісұлы, хабар 24. Гаитиде орын алған зілзала құрбандарының саны 1300-ге жетті. Франс Пресс ақпарат агенттігінің хабарлауынша, жер сілкінісінен 5700 адам түрлі жарақат алған. Оның 3200-і ауруханада. Қазір құтқару іздестіру операциясы жалғасып жатыр. Билік өкілдерінің айтуынша, үйінділер арасында тағы да адамдар болуы мүмкін. Естеріңізге салайық, Гаити жағалауында 7.2 балдық жер сілкінісі сенбі күні болған. Зілзала ошағы ел астанасы Порт-о-Пренстің солтүстігіндегі елді мекеннен 8 шақырым аумақта тіркелген. Апаттан ең көп Юг, Грантан және НИП департаменттері зардап шекті. Елдің премьер-министрі Ариэль Анри аймақта төтенше жағдай режимін жариялады. Ел жаңалықтарына оралайық. Шығыс Қазақстан облысының Абай ауданында 40 жолаушысы бар автобус батпаққа батып далада қалды. Ал Ақтау қаласының тұрғыны мас күйде көлік тізгіндеп жол апатына ұшырады. Соңғы тәулікте ел аумағында болған оқыс оқиғалар тізбегі алдағы топтамада.
Шығыс Қазақстан облысы Абай ауданы Тоқтам сауылынан 20 шақырым жерде Қоңыр-әулие үңгіріне бара жатқан автобус батпаққа батып қалды. Жауынның астында қалған 40 жолаушыға жедел жеткен құтқарушылар автобусты сүйреп шығарып дер кезінде көмек көрсеткен. Жолаушылар өз бағыттарымен аман-есен сапарларын жалғастырды. Зардап шеккендер жоқ. Ақтау қаласында жол көлік оқиғасы орын алды. Бейнебақылау камерасына түскен жазбада Honda Odyssey көлігінің жүргізушісі негізгі жолда келе жатқан Opel Vectra көлігіне жол бермей, онымен соқтығысқан анық көрінеді. Тәртіп сақшылары жол ережесін бұзған жүргізушінің мас күйде екенін анықтады. Зардап шеккендер облыстық ауруханаға жеткізілген. Тәртіп бұзған азамат 20 тәулікке әкімшілік қамауға алынып, 7 жыл мерзімге көлік жүргізу құқығынан айырылуы мүмкін. Шығыс Қазақстан облысында тағы бір оқыс оқиға орын алды. Алтай ауданында қос көлік соқтығысып салдарынан бір адам зардап шекті. Audi автокөлігінің ішінде қалып қойған азаматты құтқарушылар дереу шығарып жедел жәрдемге тапсырған. Шымкенттік тәртіп сақшылары карантин талаптарын бұзғандарды ұстады. Түнгі сағат 2 шамасында Әл-Фараби ауданының аумағындағы мейрамхананың бірі шектеу шараларын бұзып келушілерді қабылдап жатқаны анықталған. Тәртіпке бағынбаған кәсіп иесіне қатысты шара қолдану үшін іс құжаттары қалалық санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаментіне жолданды. Семей қаласының Шәкәрім көшесінде орналасқан үйдің 9-шы қабатынан өрт шықты. Жедел жеткен құтқарушылар пәтерде қалған адамды шығару үшін автосатыны қолданған. Алайда қорыққаннан не істерін білмеген 2003 жылғы қыз бала 9-шы қабаттың балконынан секіріп кеткен. Қазір зардап шеккен тұрғын дәрігерлердің қарауында. Өрт толық ауыздықталып, қазір себеп салдары анықталып жатыр. Ақмола облысының Изобильный ауылындағы дауылдан зардап шеккен үйлер толықтай қалыпқа келтірілді. Бұл туралы жергілікті билік өкілдері хабарлайды. Естеріңізде болса, осыдан 20 күн бұрын аталған ауылда қатты желдің салдарынан 40 шақты үйдің шатыры ұшып, электр бағаналары құлаған болатын. Жөндеу жұмыстарына жұртшылықтың көңілі тола ма? Елді мекенге қаншалықты зиян келді? Тілшіміз Дамир Берікұлының бейнематериалы. Вышла в коридор, там у нас уже полностью крыши нет. 25 жылды күні болған алапат дауылдан ең қатты зардап шеккен үйлердің бірі Бекмолдиндердің баспанасы. Екпіні қатты желден ескі үйдің шатыры толықтай ұшып кеткен, төбесі де ортасына опырылып түсуге шақ тұр. Бір сөзбен айтқанда жөндеуге жарамай қалған. Мы не думали, что вот это... Біз шатырды жел дәл осылай ұшырып әкетеді деп ойлаған жоқпыз. Өте қорқынышты жағдай. Үстімізге ештеңе құламай тұрғанда аман-есен сыртқа шығып алдық. Сол сәтті сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Төбемізге найзағай түскендей болды. Айналаның бәрі тас қараңғы боп кетті. Қатты қорықтық. Сөйтіп кейіннен әкімдікке бұл үйде тұра алмайтынымызды айттым. Апаттың салдарын жою үшін арнайы құрылған комиссияда бұл үйдің жарамсыз екенінде көз жеткізіп, аталған отбасыға кәсіпкерлердің көмегімен жаңа баспана алуға септік еткен. Ал қалған үйлердің шатырлары дәл бұлай зардап шеккен жоқ дейді ауыл әкімі. Дегенмен барлығын толықтай қалыпқа келтіруге 2 аптадай уақыт кеткен. Түскендерін берді. Сол мына өзі нетіп тұрған не ғой, өзі шіріп тұрған, сосын қалғаны біз өзі немізбен сатып алдық. Мына шипірді бәрін жаңарттық. Сол әйнектерді көрдіңіз бе, бәрі алайды, әйнекті берді міне. Ауыл халқы табиғат апатының кесірінен 5-6 күн жарықсыз отырды. Қазір электр бағаналарының да барлығы түгелдей жаңартылған. Енді тұрғындарға бір реттік қарлай көмек көрсетілуі тиіс. Мемлекеттен берілетін өтемақыны біз соцзащитаға тапсырылды. Қалан қазір мысалы шоттар жиналып жатыр халықтан. Ол шоттарды қалаға жіберіп, алла жазса енді 2 күннен кейін беріледі деп ойлаймын. 40 МРП 116 мың. Жалпы Изобильное Ақмола облысының ең шалғай ауылдарының бірі. Мұнда 150-ге жуық түтін бар, 500-дей адам тұрады. Апаттан кейін елді мекенде төтенше жағдай жарияланып, оның салдарын жоюға 10 миллион теңгеден астам қаржы бөлінген болатын. Дауылдан зардап шеккен үйлердің басым бөлігі осы 40 жақта орналасқан. Онсыз да жылына қай самал есіп тұратын елді мекеннің бұл бөлігіндегі желдің екпіні қашанда күшті дейді ауыл тұрғындары. Алайда олар дәл мұндай дауылды бұрын соңды көрмедік деп отыр. Мен 1977 жылы осында тұрмысқа шықтым, содан бері осында тұрып жатырмын. Желдер болатын, бірақ дәл осындай дауылды көрген емеспіз. Енді мына салған шатырлар қаншалықты шыдайды білмеймін. Жел тұрса қорқып отыратын болдық. Енді мұнда шатыр жабылмаған тек мәдениет үйі қалып отыр. Ол да алдағы уақытта жөнделеді дейді ауыл әкімі. Ал қазір елді мекенде құлаған ағаштарды жинау және оларды түбімен кесу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Дамир Берікұлы, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, хабар 24.
Жетісу өңіріндегі 100-ден аса білім ордасына күрделі жөндеу қажет. Солардың қатарында Ес қаласында орналасқан Абылай хан атындағы нөмір 4-ші орта мектепте бар. 1600 бала оқитын ғимарат өткен ғасырдың 30-шы жылдары салынған. Абылай хан атындағы орта мектеп Ес қаласындағы ең көне ғимараттардың бірі. Ол әскери госпиталь ретінде тұрғызылып, 1938 жылы пайдалануға берілген. Ал 1976 жылы қосқапталдан жапсаржай салынып, білім ордасына бейімделді. Нысанның әбден ескіргені сырт көзге көрініп ақтыр. Ну, она старая, конечно. Мектеп ескі, оның ішінде сыртында жаңарту қажет. Ауласындағы бетонда ескірген. Жаңа құрал жабдықтар алса, артық болмас еді. Мектептің салынғанына биыл 83 жыл толды. Осы уақыт аралығында білім ордасы бірде бір рет күрделі жөндеу көрмеген. Мектебімізді жылда өзіміз ағымдағы жұмыстардан жөндеу жұмыстарынан жасап өткізіп отырамыз. Соның нәтижесінде жылу жүйелері және мектептің күтімі деген сияқты барлығы дұрыс жолға қойылған. Бірақ та дегенмен де ғимараттың ескіруіне байланысты мектебімізге енді күрделі жөндеуді қажет етіп отыр. Аудандық білім бөлімінің басшылығы құрылыс жұмыстарын жүргізу үшін мектептің құжаттары дайындалғанын айтты. Бұдан басқа тағы екі оқу орны жасалатын сандардың тізіміне енгізілген. Келесі жылға Есік қаласындағы Абылай хан атындағы орта мектептің жобалық сметалық құжаттары толығымен сараптамадан өтіп дайын тұр. Одан кейін Шелек ауылындағы Абай атындағы орта мектептің және осы Ашысай ауылындағы Уәлиханов атындағы орта мектептің жобалық сметалық құжаттарын сараптамадан өткізіліп, келесі жылға күрделі жөндеуден өткіземіз деген жоспарда бар. Облыста биыл 19 мектеп күрделі жөндеуден өтті. Келесі жылы 21 білім ордасы жаңартылатын болады. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Алматы облысынан. Ал Ақтөбеде мектептердің қауіпсіздігін сақтауда енді полицияның да орны ерекше болмақ. Бүгінде бейне бақылау және дабыл қаққыш қондырғысымен қамтылған білім ұялары шұғыл басқару орталық жүйесімен ықпалдастырылып жатыр. Бұл заңсыздықпен күресте жедел әрекет етуге мүмкіндік бермек. Тәртіп сақшылары оқу ордаларында балалардың өмірін қорғауға арналған өзге де шараларды бақылауды қолға алды. Тексеру барысында бірқатар кемшіліктер де анықталып жатыр. Полиция қызметкерлерінің бірінші боп барған білім ұясы нөмірі 55-ші орта мектеп гимназиясы болды. Қала шетіндегі Заречный ауылында орналасқанымен соңғы жылдары мұнда оқушылар саны мыңнан түспеген. Ал олардың тәртібі мен қауіпсіздігін бақылау үшін ішінде 28, ал сыртында 14 бейнекамера жұмыс істеп тұр. Оқушылардың жүріс тұрысын күзетшілерден өзге басшы да монитордан көріп отырады. Алайда еңбек кабинетінен өзге оқу класстары бейнебақылау жүйесімен қамтылмаған. Қазіргі таңда мына мәжіліс залында бар, кітапханада бар. Және де еңбек комитетінде бар, балалардың қауіпсіздік ережелері қатаң сақталған жерлерде қаржыландырылса, кластарға қоюға біздер жұмыстанамыз берсі. Камералардың бірнеше аумақты қамтымайтыны нөмірі 61-ші орта мектепте де анықталды. Сондай-ақ білім ұясына кіріп шыққан жан туралы ақпарат беретінде турникет те болмады. Ал дабыл қағу нүктесі жуырда ғана орнатылған. Енді жауапты мамандар оны қолдану әдісін меңгермек. Бірақ мектеп әкімшілігі оқушылар қауіпсіздігін сақтауға арналған тиісті талаптардың барлығы алдағы уақытта орындалатынын жеткізді. Қазіргі таңда бізде мектепте 32 камера. Енді 6 камераны тағы қосқымыз келіп отыр, себебі спорт залға кіретін раздевалкілерге қосымша қойғымыз келіп отыр. Оған қосымша осы оқу жылының 1-42-ке дейін біздер турникетті де ұйымдастырғымыз келіп отыр. Онында қаражаты қарастырылып, яғни келісім шартқа отырмыз. Бүгінде облыстағы 400-ден астам мектептің барлығы да бейнекамералармен қамтылған. Арасында полиция департаментінің шұғыл басқару орталығы жүйесіне қосылғандары да жетерлік. Бірақ білім ұясының әр оқу бөлмесінде камераның болуы не болмауы туралы әлі күнге дейін нақты нұсқаулық жоқ екен. Ал турникет және дабыл қағу қондырғысы да көп мектепте орнатылмаған. Қазіргі таңда 50 дабыл нүктесі орнатылған, яғни қала мектептерінде сонымен қатар 65 турникеттер орнатылған. Бейнекамералар түсірілмейтін жерлер анықталды. Енді оның барлығы қаражатқа байланысты. Осы барлық іс-шара жалпы қорытындылай келе білім басқармасына және әкімдікке жазбаша түрде баяндалатын болады. Кемшіліктерді жою мақсатында. Полиция қызметкерлерінің мұндай рейдтік жұмысы жыл соңына дейін жүрмек. Себебі шара алыс аудандарды да қамтиды. Әнуарбек Мырзатайұлы, Айбек Даутов, Ақтөбе, Хабар 24. Сырдың бойынан Финляндияға жеткізілген сәйгүлік жат жұртта 8 жыл бойы бас бәйгені бермеген. Бұл осыдан 29 жыл бұрын болған жағдай. 1992 жылы Алматыда дүниежүзі қазақтарының бірінші құрылтайы өтті. Осында халық шаруашылығының көрмесі өтіп, онда жер тарпыған арғымақ анонс фин елі президентінің көзіне түскен екен.
Сөйтіп қонағын құдайындай сыйлаған Дархан қазақ халқының атынан елбасымыз әлгі тұлпарды мәртебелі мейманға сыйлайды. Қазір Хельсинки шаһарында хас тұлпардың тас мүсіні тұр. Енді сол уақытта жануарды шетелге жеткізген шиелілік тұрғындар кім? Олар не дейді? Соны тыңдайық. Финляндия президентіне анонсты жеткізген екеудің бірі Тыныштықбай Сыздықов. Бүгінде ақсақал 80-нің сенгіріне шыққан мына суретке Шиелі ауданындағы ветеринар дәрігер Қыдырия Күлібаев пен Тыныштықбай Сыздықовтың Финляндияның сол кездегі мемлекет басшысы Мауна Койвистаға елбасы аманатын тапсырып тұрған сәт түсірілген. Алайда біз мәртебелі қонаққа ұнаған жылқыны емес, соған ұқсайтын заслон атты күрең қасқан апарып бердік. Оны анонстың құжатымен рәсімдеген болатынбыз, дейді қария. Бірақ ол шетелге барып, нағыз жүйрікке айналады деген ой үш ұйықтасақ түсімізге кірмеген деп ағынан жарылды Тыныштықбай Сыздықов. Ол жергілікті осы құрған қасқа жылқы жаңағы, бірақ ол жаңа шауып көрмеген ғой оны. Ол анаяққа барған кезде шапқан, оны жаңа қосып жүрген ғой, бір атты ояқтарға аяғы жарамай қалып, соның орнына қосқан екен. Сөйтсе ол бірінші орын алып кетті. Содан бастап ата шаға кірген ғой. Жаб алып ескерткіш қойып мәзіп отырған жоқпын. Оны жаңа шапқан бала айтып тұр ғой, мен атқа мініп жүріп мынандай құстың үстінде келе жатқандай болдым. Мынандай атты шауып көрген жоқ деп сол анаяқта. Анонстың Финляндияға аттанбаған себебін айтайық. Алты рет қатарынан аламан бәйгенің алдын бермей, ақырында жақсы ат аяғынан қалған екен. Оны мемлекет басшылары тамашалаған көрмеге де жарақатымен апарған көрінеді. Жарамсыз атты сыйға бергеніміз жараспас деген оймен анонстың атын жамылып, заслонды шетелге аттандырудың басты себебі осы болса керек. Бірақ қос тұлпар бір-біріне қос тамшыдай өте қатты ұқсаған. Мауна Койвиста бір көрген қазақ жылқысын ұмытпаса керек, орнына басқа жылқы әкелгенін бірден байқапты. Дегенмен ашып ештеңе айтпаған. Бір қуантарлығы, сыры белгісіз сыр сайгүлігі сыртта жүріп жұлдызға айналған. 8 жыл бойы бас бәйгені бермеген. Оған лайықты құрмет көрсетіліп, финдердің атақты жылқыларына арналған арнайы аллеяға жерленіп, тас белгі де қойылыпты. Ал арада 29 жыл өткеннен кейін ерекше сыйды аман есен жеткізген Тыныштықбай ақсақал мен Қыдырия Күлібаевты Финляндия мемлекеті биыл 42 айында өтетін Король Кубогіне арналған аламан бәйге мен басқа да салтанатты шаралардың құрметті қонағы ретінде қатысулары үшін арнайы шақыру қағазын жолдаған. Ол үлкен абырой емес пе? Қазақстанның барып көріп, уақытында апарған сәйгүлігіміз қандай тамаша үлкен жетістіктерге жеткен екен. Біраз президенттердің үлкен аллеясы бар екен, жылқыларыңға аллея қойылады екен. Тас белгі болады, тас белгі. Сол тас белгіге соны еске алады, и бәйге жарыс болады екен. Соның ғылыми конференция болады деген. Соны бар қызықтап көрсін деп, мен олар өздері адамгершілік қасиеттерін мыңдаған рахмет шүкірдім. Тыныштықбай ақсақал алыс жолға жарамайтынын, сондықтан бүгінгідей індет өршіп тұрған сәтте шетелге шығудан бас тартқанын айтты. Ал Қыдырия Күлібаев қазақ тұлпары туралы аңызға бергісіз әңгімеге көз жеткізу үшін фин еліне аттанбақ ниетте. Нұрлан Жақыпбеков, Қанат Несебаев, Айтмұхамед Байділдаев, хабар 24, Қызылорда облысы. Әзірге айтарымыз осы, келесі эфирде кездескенше басты ақпараттық арнамен бірге болыңыздар.